Сенченко ЭК серіктестігі ресейлік нарыққа шығуды тоқтатты. Терескейлік іргелі өндіруші тауарларын көрші елге жөнелтуден бас тартып отыр. Бұған Ресей ауыл шаруашылығы бақылау басқармасының сансыз тыйымдары себеп, дейді компания өкілдері. Жыл басталғалы бұл орган қазақстандық тауар өндірушілерге қатысты 15-тен астам шектеу қойыпты. Яғни ел аумағына өнімді кіргізуге тыйым салған. Мұны ресейлік тарап қалай түсіндіріп отыр және мәселе қалай шешілмекші? Саят Ермек баяндайды. Зенченко сүт зауыты Ресей нарығына осыдан 3 жыл бұрын шыққан. Қорған мен омбы дүкендерінің сөрелеріндегі өнім жергілікті жұртшылыққа ұнаған көрінеді. Көршілгі жөнелтілетін сүт, қаймақ, қатық сынды тауарлардың көлемі жүйелі түрде артып отырыпты. Проблемалар 1 жыл бұрын басталған. Ресей ауыл шаруашылығын бақылау басқармасы белсенді түрде қазақстандық сүтті ел аумағына кіргізуге тыйым сала бастайды. Себеп санитарлық талаптардың сақталмауы. Алайда Георгий Целых мұны тек сылтау деп отыр. Когда мы вошли в Курган со своей продукцией... Тауарымыз Курганға шыққанда, ондағы сүт сауыттарының өнімділігі 30-40 пайызға қысқарды. Осыдан кейін жергілікті билік біздің тынысымызды тарылта бастады. Бұл қалада 26 дүкенмен жұмыс жасады. Бір қатарында біздің сүт сөрелерге қойылмайтын болды. Шектеулерді де көптеп қоя бастады. Зауыт директорының сөзінше, мұндағы мақсат бәсекелестерді ысыру, яғни Ресей отандық өнімдерін жылжыту үшін қазақстандық тауарларды нарықтан алып тастамақшы. Зенченко сүтінен ішек таяқшасын таптық деп, көршел бірнеше мәрте серіктестік өнімдерін кіргізбей қойған. У нас аттестованная лаборатория. Біздің өзімізде аттестациядан өткен зертхана бар. Мұндағы көрсеткіштер ешқандай ішек таяқшасының жоқтығын көрсетті. Тіпті омба зертханасы да сүтті таза деп тапты. Ал Челябідегі тексерісте бактериялар табылды. Мұның бәрі тамыздың 5-і болған оқиға. Біз барлық нәтижелерді жинап, оларға ұсындық. Осыдан кейін шектеу алынды. Бірақ тек бір айға ғана. Осыдан бір апта бұрын 42-тің 5-і Зенченко сүтін Ресей аумағына кіргізуге кезекті мәрте тыйым салынды. Сөйтіп кәсіпорын бұл нарықтан тіпті бас тартуды шешкен. Яғни серіктестік сүтін енді көрші елге экспорттамайтын болды. Есесіне шығынға батпаймыз, дейді. Өйткені Зенченко өнімдеріне Қазақстанның өзінде сұраныс жоғары. Ең қызығы бұл жалғыз ғана оқиға емес. 2019-дың алғашқы 6 айының өзінде Ресей қазақстандық ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне 16 бірдей шектеу қойған. Бүгінгі дейін олардың екеуінің ғана күші жойылыпты. Қалғандары үшін көршел шекарасы әлі де жабық. Отандық кәсіпкерлер палатасы мұны Еуразиялық экономикалық одақ принциптеріне қарсы, дейді. Сондықтан атамекен қазір бұл тосқауылды жою бойынша Еуразиялық экономикалық комиссияға ресми үндеу әзірлеп жатыр. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.